Достар, бүгінгі видеода мынау төртінші, иә, төртінші. Енді қолмен төбелесу керек. Маған Херобрин бір өтірік портал істеді, қармен жауып тастады. Сосын мен ойлап қалдым, анау үшінші серияда, иә, ойлап қалдым, анау ол қара адамдардың еліне, бірақ ол портал в ад болды да, анау сосын видеоға түсірілмей қалды. Анау мен анау портал адқа кірдім ғой, сосын ана жерде ана крипер тап болды да, жарды мені. Достар, міне, оны сындыра алмай тұрмын. Жаба салса болады ғой. Давай жаба салайық. Жаба салайық. Болды, ешкімге зиян келтіреді. Сындыра алмаймыз. Давай жер қазып. Да, достар, жерді қазып жауып тастайық. Әпсе зиян келтіреді ол. Өтірік соқты ғой бізге. Хоппа. Херобринді бір өзі. Тут тесік қалды. Тесікті жауып тастаймыз қазір. Болды, пока. Бұне анау менің досым маған ренжіп қалды, анау сататын. Телефондарды да алып кетті. Мынау не жазылып тұр? Бір, сосын К. К, сосын К, сосын Ö, М, И, К, Д, И, көмектес. Ала алмаймын. Неге? Достар, жарайды, ашайық. Ешкім жоқ. Сен жақсысың ба? Иә. Рахмет мені ашып қойған үшін. Сен мына жерде неғып жүрсің? Мен мынау үйге кірдім, мен алам деп. Сосын анау бар ғой, житель мені көрмей қалды да, жауып тастады. Ой, сені қалай алғыс білдіруге болады саған? Маған заттар беріңізші. Жарайды, мынау сундуктар қазір. Міне, ал. О, рахмет. Қазір алам. Кеттім, рахмет саған. Мына саған мынау нәрсе. Мысалы. Ой, кешіріңіз. Сындырсаң, хоп, хоп, болды. Қазір мен. Достар, ана былай жауып тастауға болады ғой. Аны сен де бір. Сен қамап тастауға болады. Қазір хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Менде жаңа қылыш бар, мә. Хоп, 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 хоп. Хоп, достар, міне жөндеп отырмыз. Хоп, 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 хоп. Хоп, хоп, хоп. Былай жөндейміз. Хоп, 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 хоп. Міне, достар, жөндеп жатырмыз. Бұл бізге тағы да бір инструменттер керек. Жарайды, достар. Достар, менің такой алға қарай жалғастыра берейік. Давай, жалғастыра берейік. Жарайды, достар, біз мынау видео тез бітеді. Міне, біз мынау жалмауыз кемпірді, сататын жалмауыз кемпірді тауып алдық. Сосын мынау ататын үйіне кішкене жөндейін деп қалдық. Сосын жаңа нәрселер таптық. Достар, мына бүгінгі видео тез бітті. Ұнамай қалса кешіріңдерші. Жарайды. Мен туалетке баратырмын. Сау болыңыздар.